Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге бүгін мен Қуаныш. Бүгінгі серияда мен бөтелкенің 3-ші бөлімін түсіретін боламын. Ал мен видеомды бастаймын. Короче достар, менде уже мына жақта зомбилардың дауысы шығып жатыр екен. Барып көріп кетейін. Мына жақтан ба? Өте бір жерден, міне достар. Зомбилардың дауыстары. Ай, ай, ай. Қаш. Кет, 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 кет. Кет, кет. Маған факел керек, достар, факел. Факел, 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 факел. Мен вообще жүгіре алмайды екенмін ғой. Алдыңғы серияда, достар, біз осындай не тапқан болатынбыз, көріп тұрғандарыңыздай. Міне осындай әдемі, міне факел екен. Әдемі заттар таптық. Бірінші мен екінші серияда, мынау үшінші серия. Қателеспесем үшінші серия. Кетіңдерші. Ей, өлмейшілер. Кетіңдерші. Болды, братан. Кел, мына қойып тастайын. Ай, өлдім, өлдім, өлдім. Заттар кетеді, заттар кетеді. Кет, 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 кет. Басқа өрмекшілерге тиіспей ақ қояйын достар. Так, так, мына аламыз. Қаш, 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 тұрыңдар. Короче, достар, мен мына жерде нан жасап алып, 2 нан жедім, енді ол дым да істеген жоқ. Енді бізге тамақ керек, тамақ. Ё-моё, менде тамақтың несі ғой? Несі, железодан не, ведро лава жасап алайық қой, лава дептім ғой. Ведро не? Қазір ведро жасаймыз 2 тал. Енді, ойбай, братан, кешір, кешір. Менде 2 пшеница, мә, менде 2 қою керек мына. Так, қазір күтетім да. Короче, достар, мен мынандай қылып егіп қойдым. Сосын мен ше, қалай қарның толып кетті десеңдер, мына жақта кактус, кактус тиіп өліп қалғансың ғой. Ема, кактустан өліп қалғансың ғой. Сосын сол үшін мынаны 4 кактусты алып тастадым. Енді мына үшеуінің қасына қойып қоямыз. Мына пшеница ана жаққа егіп қойдым. Енді маған керегі блок керек маған. Да, тастан, тас, тас, тас. Да, жұмыртастан аламыз. Не, мынандай. Жұмыртас дей ма, сондай дейді ғой. Полублок жасаймыз. Бәріне жасаймыз. Нормально осы жетеді. Қара тастарды экономдау керек маған. Міне қойып қоямыз. Так, енді достар, енді маған бару керек. Ай, тоқта. Мына жақта мен не істеймін дедім ғой. Кеттік, кеттік, кеттік. Қалай шығып жүр? Ойбай, пауктар бар. Кетіңдер. Кет. Кет. По идее, ана факелдерін алып кете салайын. Әйтпесе мыналар шықпай қалып жүрмесін. Тағы бір блок қоямын. Міне өстіп жауып қоямын. Енді точно қараңғы. Енді, такс. Мыналарды салып тастаймыз. Мынаны салып тастаймыз. 42 факел. Тор 30-та. Так, енді достар, маған бір аралға бару керек, осы аралда. Өткен аралда мына аралға бардым ба? Жоқ, басқа аралға бардым. Білмеймін. Мына аралға бардым. Кирка керек. Кирка алып алайын. Кирка, кирка, кирка. Давай железный алайық. Железный сынайын деп тұрмын. Мен уже қарным ашып жатқан жақта мен пысып жатыр уже. Енді мен мына аралға барып қайтамын, достар. Не үшін деп сұрасаңдар, лаваны алып алайын. Мына, мен қойдым. Лаваны аламын. Ана астында не бар? Білмеймін, астында бірдеңке бар екен, короче. Достар, не істейін деп жатқанымды білесіңдер уже. Иә, біліп тұрсыңдар ғой. По идее біліп тұрсыңдар. Қазір мен ана жаққа жасаймын. Или хотя мына аралға жасай салайын ба екен, достар? Давайте онда мына ағаштарды алып тастайық. Мына жерге біреуін егіп қояйық, мында біреуін егіп қояйық, мына жерге біреуін егіп қояйық. Ал тура ортасына біз білесіңдер не жасайтынымды. Қалай істейші еді оны? Өз 4 блок қазады да. Мында мынаны қойып, су қоямыз. Сосын лава қоятын ба еді? Қалай, дұрыс па? Дұрыс. Дұрыс па, по идее? Дұрыс екен, достар. Міне, бізде бір генерация бар. Лавадан енді алшақ орналастыру керек мына жерді. Мына жаққа егетін мынаны. Так, аламыз. Смело, смело, смело егіп қояйық мына жерге. Нормально. Менің уже қарным ашып жатыр, менде вообще тамақ та жоқ. Ананың төбесіне біз бардық өткен серияда. Бұл жолы, достар, Манаралға барамыз. Кеттік. Хабарлан алып тастайын, достар. Маған жаңбыр вообще ұнамайды. Сендерге білмеймін енді, маған мүлдем ұнамайды, дым да ренжімеңдер. Маған вообще жаңбыр деген ұнамайды. Ана аралға барайық. Ой, мә, қоймай кеттім ғой. Так. Өстейміз, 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 өстейміз. Өстіп барамыз, достар. Тура осынан көтерілу керек сияқты. Мә, құлап кетсем обидно. Так, мә, осы полублоктың бәрі жаман осы. Видеом жүріп жатыр екен ғой. Хоп, хоп. Енді не істейміз? Тесеміз, тесеміз, тесеміз. Ана жерге тесу керек екен ғой. Так, мынаны алып тастаймыз. Астымен келеміз, астымен. Бізде полублок құтқарғым келіп тұрған жоқ мен. Опа, что за жер мынау? Мухомор. Базар жоқ. Сандық бар ма? Сандық жоқ па не? Сандық жоқ па не? Ойбай, ойбай, ойбай. Что за, что за? Балтамен мықты екен ғой. Опа, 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 әдемі, әдемі. Деп егіп қояйық қайтадан. Анда спаунер бар екен. Төбесін алып тастайық бұны. Ема, осы үшін келдім ба? О, сендерде спаунер бар ғой бәрібір, а? Так что сендерді өлтірейін. Жарайды. Аха. Енді маған ағаш керек, бірақ мында ағаш жоқ. Енді мен өз аралыма қайтып қайтамын ба? А? Өз аралыма қайтып қайтамын? Да, ну, достар. Ема. Жоске, онан қамалып қалған деген. Давайте көрші аралға барамыз. Анау, жоқ, жоқ, жоқ. Мынаған барайық. Ананың төбесінде не бар? Төбесін қараңдар. Қазір төбесіне шығамыз, төбесіне, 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 төбесіне. Міне, а, төбесі екен ғой. Мына шерсть па? Шерсть деген шерсть. Ой. Не бар? По идее, дым да жоқ. Ай. А, мен қарным ашып жатыр екен ғой. Мә, дым жоқ па? Осы үшін көтерілдім ба? Өмір ай, өмір аңсылай, адамның жаны аңсынбай, қиындықтарға. Ойбай. 11 шест бар ғой менде, чё там. Так, ойбай, құлап кетпейін. Енді, достар, не істейміз енді? Мен онда төбесіне алып қалдым ба? Төбе саламын. Полублоктарымды алып. Түспеймін. Ай. Ойбай, өзіме тағын көріп тұрмын. Ағаш алып кетпен, мә, мен не деген топаспын. Мен не деген топаспын, өзіме тамақ алып кетемін мен. Сендерде бәрі спаунер бар ғой. Қайтып келіп жүретін жайым жоқ мен. Ұқтыңдар ма? Ұқтыңдар ма? Сендерге бар ғой. Мынаны берсем жейсіңдер ма? Жемейтін не бәле сендер? Өстіп, өстіп көбейе бересіңдер. Ай, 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 ай. Опа. Мен қамалдым деген осы ғой. Не бар? Ол бітпей ме? Достар, көздеріңше өлтіріп жатырмын міне. Тамақ қаяқтан алдың деп айтып жүрмеңдер. Ох, гриб бар та жоқ берген. Дилберна. 10 гриб бар. Менде сені өлтіремін. Кожа береді екен. Ух ты, өліп шықты. Мына жерде мен қазып кел. А, мен түсе аламын, достар. Иә, мен түсе алады екен. Е, вот я тупой. Так. Ой. 26 ет бар ғой, жатамыз. Мынаны байқау керек астында. Ой, мына 26 еттен өліп қалмайын. Давай, давай, давай. У, достар. Наконец-то. Короче, енді асықпаймыз. Көмір, көмір, көмір. Жарты көмір керек маған. 8 көмір бар. Мынаны аламыз, салып жібереміз. Кожа, кожа бар ма? Кожаны салайын ба десем жоқ екен. Так. 14 жер бар, нормально. Бәрі жақсы. О, давай, давай. О, 2 стейк. Бұған не жетсін. О, 4 қып толтырады ғой. Давай, соңғысын жеп жіберейін. Базар жоқ. Мә, әдемі болды. О, шошқа, сені өлтірмін. Кел. Мен шошқаның етін жеймін, достар, әйтпесе менде тамақ жоқ. Бұл ойын, ойын, ойын болған соң жеу керек. Ойын болған соң жеу керек. Иә, ойын болған соң жеу керек. Так. Менде нормально, бәрі жақсы. Ой, менде зомбидің еті бар екен ғой, соны неғып жей саламын? Ой. Яғни егін өсіп жатыр ма? Көретін соны. Әлі өсіп жатыр, а, өсіп жатыр, өсіп жатыр, нормально. Мен кеттім шахтаға барып алмас тауып қояйын, тағы өсіп болып қалатын шығар да. Мына жақты қазамыз бұл жолы. Көмір бар бізде. Мен факел алмадым ә. Көрінетін сияқты, по-любому. Мына жақтарды алайық бұл жолы. Киркам сынады менің. Ой, мен сындырып алдым. Видео, о, достар, достар. Бір алмас, бір алмас, нормально. Осы жерден, о, нормально, нормально, екінші алмас. Осы астында әдемі алмаздар бар екен, оказывается. Так, көмір, анау да мынау. Рестол. Не, давайте бәрін астының бәрін қасып тастаймыз ба? Алмаз керек алып келген ғой деймін бірақ. Иә, алып кеткен. Шығатын жер, шығатын жер, шығатын жер, шығатын жер. Шығатын жер қайда? Міне. Енді так, не істейміз? 2 алмаз салып қоямыз. Кирканы аламыз. Факелді алмай тұра тұрайық. Кирканы алдық. Redstone. Так, мыналарында 60 алмаз бар ғой. Біз өзімізге үй жасаймыз. Сандық. 8 ағаш артылды, нормально. Ол менде тұра берсін. Верстак жасауға керек болады. Сосын тамақты аламыз. Жасаламыз жартысын. Жартысын. Аламыз, деталдан бөліп алдық. Енді мына менде әлі қолданылмапты, прикиньте. Мына жақты сындырамыз. О, әдемі сындырады. Так, қазамыз, қазамыз. Алмаз болу керек қой, по идее. Көмір нормально. Бірақ көмір, көмір. Көмір нормально деп қоямын мен. Бұл да алмаз көп береді, көмір емес. Бірақ ағаш болады, ағаш деген бесконечный ғой. Оны алып еге бересің, еге бересің. Достар, видеоны жатса лайктан басып кетіңдер, подписаться етіңдер. Аяқты сындырамыз, бәрін сындыру керек бізге. Redstone бізге керек болуы мүмкін енді. Так. О, еще опыт береді. О, о. Екі алмаз сразу. Кәм прям әдемі ол карта. О, мынаны қарасаңдаршы. Үш алмаз тауып алдық, үш алмаз. Такс. Енді мына қазамыз. Бізде от фермасы бар, по идее. Өрмекшілерді өлтіре берсем болады. Оның үшін қойылған. Алмаз, алмаз жоқ, иә, басқа. Так. Қазайық, қазайық. Мінекей, достар, қарасаңдаршы. Міне, достар, мынандай қосып тастадық. Астын қосып тастадық, вообще тема. Мінекей, достар, осында астында бүйтіп қасып тастадық біз дейтін. Өткен серияда және бүгінгі серияда қызық. Енді төбесінде тағы примерно алмаздар болу керек. Өрмекшілердікіне былай кірсек, мына жақта бүйтіп тағы да бүйтіп жақсы жасаймыз. Жақта жасаймыз, достар. Төбесінде көмір болу, әлем болуы мүмкін. Не бақ болып қалды. Ё-моё. Так. Опа-на. Бүгінгі серияда бүйтіп қазып жүрмейтін шығармын, достар, мен. Тағы бір адамға бару керек қой. Так. Қазамыз, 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 қазамыз. Тез, тез, сразу, сразу, сразу қазайық. Сіздерге қазып жатқан қызық емес шығар. Так что шыға салайын. Үш алмаз берейін. 64, не, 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 короче. Мында 40 неміз бар бізде. Мынаның қараңдар. 63 ой. Мынаны салып жібереміз. Басқа мына жақта толып кетті ғой. Мына жаққа саламыз ондай болса. Мына тоғызды аламыз. Мына жерге саламыз. Мұхаммарларға қайтадан барып, мен қазір мұхаммарларға баруым керек, иә. Қазір мұхаммарларға барайық. Ведро керек. Сумен барамыз. Су, су, су. Бесконечный болшы. О, бесконечный екен. Ой, мына жерге бір бесконечный су жасап алайық өзімізге. Мына жерге жасайық. Бесконечный су болып тұрады бізде. Білесіздер ме бесконечный деген? Суды ала берсең, короче, ол бітпейді. Менде уже анау өсіп келе тұр, базар жоқ. Тұршат. Міне, бесконечный су. Достар, мінекей. Бесконечный су да жасадық. Мә, мен құлап кетпейін, қуып кетіп жатырмын ғой мен. Міне. Енді, енді. Бүйтіп көтерілеміз. Көтеріл, көтеріл, көтерілсе, көтерілсе. Мында су құйып жібереміз, достар. Не болды? Мұхаммарларды өлтірді. Біреу ғана жүр міне. Біреу ғана. Бірақ та өлеміз. Сенші. Молодец, үш та бермеймін өзім. О. Шықсын, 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 шықсын. Давай, шықсай, шықсай. Шықсай, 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 шықсай. О, молодец, екеуі сразу. Достар, бізде силгеті әдемі. Олар еще тез толтырады. Қарның бір прям 4 талдан ба, 3 талдан ба толтырып жүреді. Мына мұхаммарларды несін спаунерінде саған дұрыс болыпты, как күтетіндер. Достар, мен жаңбырды алып тастадым енді, мында ренжімеңдер. Сосын мен қазір мынандай 64 мынаны жасап алайын, иә. Сосын видеода кездесеміз. Достар, 30 болды. Тағы да жиналу керек. Кішкентайларға түспеймін. Тағы да кездесеміз. 40 болғанда кездесеміз. Достар, 40 болды. 40 болды. 50 болғанда кездесеміз. Достар, 50 болды. Енді 64 болған кезде кездесеміз. Достар, 64 болды. Енді кеттік. От души сиырлар. Дымда ренжімеңдер енді маған. Әлем уақыт болды, ана шықты онша. Неғып жүрсің, слизін. Мен сен қазір отыратын уақытым жоқ. Сен еще менің огородымды таптап жүрсің бе? Ой, мам, сен не өзің огород таптағансың ба не? Ебать, мықтысың ба дедім ғой, слизни өзіңді. Ебать, бері келші. Келші, конкретно. Айырып тастайсың ғой так. Не мынау енді, ё-моё, деген не алды мынау? Ана аралға барып кетемін ба екен? Білмеймін. Так, достар, енді. Алып тастаймыз мынаны. Мына қараңдар, қараңдар. Так, біреу звондап ма, күттіңдер. Короче, достар, мен мына жақта қазып отырамын. Мына жаққа мынандай, мына жаққа лава қойып қойыпты. Ол бізге керек. Сосын мен ана жақта дұрыстап не істеп қойғанмын. Мінекей. Мына жақта егіп қойдым нормально, как то. Короче, міне мен осындай қылып егіп қойдым енді. Мынау слизін құртып кетті. Черт, мен тас жинауға келгенмін ғой. Сөйтіп астында қарасам лава тұр. Лава тұр екен, енді оған су құйып жібереміз да. Давай су құйып жібереміз. Обсидиан болды. Енді біз алайық. Қазір. Короче, достар, мен 5-ті алып болдым. Енді жерді қасып тастайын. Енді кеттік. Кішкене осыны жасап қояйық. Менде лава бар, ар жақтарда бар лава. Қазір. Короче, достар, мен мына жерден лава не істеп жүремін. Енді мына жерден нені алып алайын. Короче, достар, міне мен алып болдым енді. Ана үйге барайық. Блин, слизин. Болды. Мына. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Ровно жетеді деген ойдамын. Жетті. Смело, достар. Қазір. Короче, достар, менде гравий жоқ екен, сондықтан да мен қазір видеоны аяқтайтын боламын. Короче, достар, видео ұнаған болса лайктан басып кетіңдер, подписаться етіңдер. Мен бөтелкенің өмірдің 4-ші бөлімін түсірдім. Аны бір портал жасайын дедім, бірақ не болды, зажигалка жоқ болып қалды. Менде оны жасайтын гравий жоқ. Видео лайктан басып кетіңдер. Ал, видеоны мен аяқтайтын, давайыңдар.